Қайырлы таң, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Донецк қаласының орталығында көлік жарылды. Бұл туралы РИА агенттігі хабарлайды. Оқыс оқиға өзін-өзі жариялаған Донецк Халық Республикасының үкімет үйінен бірнеше шақырым жерде болған. Құрбандар туралы ақпарат жоқ. Жергілікті биліктің хабарлауынша қазір онда жаппай эвакуация жүріп жатыр. Өзін-өзі жариялаған Луганск Халық Республикасының билігі де осындай шешім қабылдады. Осыған байланысты Ресейдің Ростов облысына кіре жолдарда көлік кептелісі пайда болды. Эвакуация туралы ақпарға байланысты рубль бағамы күрт төмендеді. Туризм саласында жұмыс істейтін отандық кәсіпкерлер биылдан бастап мемлекеттік қолдауға ие болады. Субсидия нысандарының құрылысына ғана емес, сондай-ақ абаттандырылған дәретханаларды күтіп ұстауға да қарастырылған. Шығындарды өтеуге өтінімдер 1 наурызға дейін берілу керек, дейді жауапты мамандар. Имантау Шалқар курорттық аймағында биыл жалпы соммасы 2 миллиард теңгенің 15 жобасы жүзеге асады. Нәтижесінде жыл бойы жұмыс істейтін демалыс орындарының саны 2 есе артады. Қазір олардың саны 6-ға жетті. Белгі аталған демеу қаржы тығырықтан шығуға мүмкіндік береді, дейді. Бұл қаржы туристік объектілерді салуға және қайта жаңғыртуға кеткен шығындардың бір бөлігін өтейді. Нақтырақ айтсақ, кәсіпкерге сараптама қорытындысы көрсеткен соманың 10% көлемінде субсидия беріледі. Егер туристік мақсатқа көлік алсаң 25, ал жол бойындағы сервистік объектілерді салуға 10% көлемінде демеу қаржы беріледі. Мұнымен қоса санитарлық гигиеналық тораптарды ұстауға ай сайын 83 300 теңгеден беріледі. Маңғыстау облысында мемлекеттен қайтарымсыз грант алып бизнес бастаған ауылдықтар жерлестерін жұмыспен қамтуда. Былтыр Түпқараған ауданында грант ұтқан 55 тұрғын қазір кәсібін дөңгелетіп отыр. Бірі жеңіл көлік бөлшегін құрастыру цехін ашты, ал мұндай жоба өңір тарихында алғаш рет қолға алынған. Тағы бір кәсіпкер емдеу орталығын салып, шетелден медициналық құралдар алдыртқан. Осы өңірдегі тілшіміз сөз алады. Мұндай цех Маңғыстау өңірінде әзірге жалғыз. Түпқараған ауданының тұрғыны шағын кәсіпорынды биыл іске қосты. Кәсіпкер бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы аясында 5 миллион теңге грант жеңіп алған. Көлік бамперін құрастыратын кәсіпорынға тапсырыс толасы түсіп жатыр. Мұндағы екі жұмысшы отандық әрі шетелдік машиналардың бөлшегін жасап жүр. Шикізат өзге елден келеді. Оригинал машинаның бамперін алып, содан біз матрица қалып саймыз. Сол қалып салғаннан кейін сол қалыптан уже арғыдай бамперлер шыға бастайды. Стекломат, смала деген заттардан шығады, құрластырылады. Россиядан кетіп барады. Россияға Финляндиядан келеді. Ауыл кәсіпкерлері мемлекеттен қаржылай қолдау алып қана қоймай, өңірлік бағдарламанда шарапатын көріп отыр. Солардың бірі Тәжихан Үздіруба. Тәжірибелі дәрігер зейнетке шыққасын бизнеске бет бұрған. Ақшұқыр ауылында емхана тұрғызып, 23 адамдан жұмыс қалыпты. Өзім бастадым, өз күшіммен. Содан кейін 1% кредит алып, осыны үлкейтіп салдым. Керекті құрал жабдықтардың бәрі заманауи, түгел қамтылған. Ең соңғы алып отырғаным осы рентген аппараты. Халықтың алды келіп уже сұрап жатыр. Қашан қосасыз, қашан қосасыз, қалаға барғымыз келмейді, барсақ очередь, барлық жерге барсақ деп. Келген бізге пациенттер сақтандырылған болса, тегін алады. 2021 жылдың қорытындысымен 34 кәсіпкеріміз шағын несие алды 312 миллион теңгеге. 41 жаңа жұмыс орнын құрды. 14 кәсіпкеріміз 30 миллион теңге арғайсы көлемінде мемлекеттік қолдау алды. Одан бөлек Таушық ауылы дейміз, бұл жерде балықты ұстатылған үйінде жасап шығару, ол кісілерде несие алды 4 миллион теңге көлемінде. Түпқарағанда жылыжай бизнесі де көркейіп келеді. Мәселен, Ақшұқыр тұрғыны былтыр 140 тонна өнім алған. Қайтарымсыз грант қаржысын газ құбырын тартуға жұмсап жатқанын айтады. Көлемі 1 гектарлық жылыжай биылдан бастап жыл бойы үзіліссіз жұмыс істемек. Жазға қарай 15 адам жұмысқа алынады. Өйткені 250 тоннадан қияр қызанақ жинау жоспарда тұр. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Түркістан облысының Арыс қаласында 100 гектар егістік жерге жаңбырлатып суару технологиясы енгізілуде. Нәтижесінде мал азығы саналатын жоңышқадан енді мол өнім алуға мүмкіндік тумақ. Яғни шаруалар өнімді өз маусымында 5-6 рет орып алатын болады. Бұл жоба сәуір айында басталады. 30-ға жуық жергілікті тұрғын тұрақты жұмысқа тартылады.
жаңбырлатып суару арқылы бір алқаптан еселеп мал азығын өндіруді көздеген кәсіпкер жобаны 600 гектарға дейін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Жаңбырлатып суару өте тиімді, әрі суды үнемді пайдаланамыз. Ол кісілер жаңа Дариядан суды әкеліп, өзінің қойма бассейн істеп жатыр. Бассейнге құямыз. Егер су тапшылығы болған жағдайда біз жанан тік дренаж қазып, құдық қазып, сол арқылы суды толтырып, сонымен пайдаланамыз деп жатыр. Түркістан облысында кәсіпкер саңырауқұлақ өсіріп табысқа кенеліп отыр. Сайрам ауданы Қарасу ауылының тұрғыны голландиялық технологиямен жабдықталған жылыжайда қозықұйрықтың жергілікті сортын егіп кәсібін дамытуда. Кәсіпкер өткен жылы мұнда саңырауқұлақ өсіру үшін 12 бөлме жасатқан. Әзірге соның үшеуіне 600 қапшық қозықұйрық ұрығын орналастырып, ай сайын 5 тонна өнім жинайтынын айтады. Жылына 60 тоннаға дейін өнім алуға мүмкіндік бар екен. Бағбанның айтуынша, дайын өнімге Сайрам ауданынан бөлек Шымкент, Алматы қалалары мен Түркістан, Жамбыл облыстарында да сұраныс өте жоғары. Тонна шығару үшін күніне бәрін қосуымыз керек 12 комдан. Өтінде бір күнде шығара аламыз 1 тоннан. Сол жай-жай қосып кеп отырып, прибыль бір-біріне жалғап, өзіміздің қаражатқа істеп отырық қазір таңда. Бір жылда қосамыз деп отырық бәрін. Кәсіп дөңгелетем деген нәзік жандылардың көбі бизнестегі сәтсіздіктен жүрексінеді. Қазақстанның ауыл әйелдері форумын ұйымдастыру комитетінің басшысы Майра Айсина осылай дейді. Сауалнама нәтижесі көрсеткендей, қыз келіншектердің 31%-ы шағын бизнеспен айналысады. 11%-ы өз ісін алдағы 3 жылда бастауға ниетті екен. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Елордада полиграфия орталығы бар Жанар Досымова кез келген кәсіпкер әйелдің жолында кездесетін қиындықтар жөнінде айтты. Бірінші кезекте бизнес жобаны қаржыландыратын бағдарламалар туралы ақпараттандыру жұмыстары жеткіліксіз дейді ол. Путем узнавания, да, там, значит, вот этих вот. Қаржылық қолдау тетіктерін толық білген соң кәсіп ашқан дұрыс. Қызығы сол, істі бастағаннан кейін маман тапшылығы пайда болады. Екі қолға бір күрек таппай жүрген жастар көп дейміз. Бірақ кейде жұмыс істеуге әзір адам таппай қалатынымыз бар. Тапқанның өзінде оларды өз ақшамызға оқытып, біліктілігін арттырамыз. Бір-екі жылдан кейін білікті маман басқа қызметке ауысады, немесе өз ісін дөңгелетіп алады. Міне, осындай жағдайлар қайталана береді. Осы және өзге де мәселелерді шешу мақсатында елордада арнайы конференция өтті. Офлайн және онлайн форматта қатысқандар өздері үшін өзекті түйткілдерді атады. Қаражатқа қол жетімдіктері жоқ. Екінші бөлігінің олар енді кішкене жүрексінеді. Ол ақшаны алған менен мен оны жарата аламын ба, істей аламын ба, істей алмайын ба деген, бала шаға бар дегендей, үйі бар дегендей, олар енді алаңдайды ғой соған. Және үшінші бөлігі әйелдердің іс бастаймыз деген оларға кедергі болып тұрған мына білімдері жетіспейді. Ақпарат онша көп емес дегендей, сондықтан ол жағынан да жүрексінеді. Тағы да көбі мына құжат көп жасау керек, налогы бар, тексеру деген бар, содан тартынады. Биыл наурыз айында белестер жобасының 10-ші маусымы басталады. Жаңадан бастаушыларға арналған бизнес негіздері және жеке қосалқы шаруашылықтар деген екі бағыт бойынша онлайн оқыту курстары өтеді. Сондай ақ әйелдер арасындағы үздік бизнес идеялар байқауына өтінімдер қабылданады. Байқау жеңімпаздарына 4000 доллардан 20 грант ұсынылады. Мейірлан Алтынбек, Арман Ақшабаев, Хабар 24, Елорда. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шығарылымда қайта жүздескенше.